Біз физика пәнінің кванттық физика тақырыбына қатысты дәрісімізді әрі қарай жалғастырамыз. Ал осының алдындағы бөлігінде біз реле трансформуласын, фланк гипотезасын және де жалпы фотоэффекті құбылысын сыртқы, ішкі және винтельді фотоэффектісі болады деп айтып кеткен болатынбыз. Әрі қарай тақырыбымызды жалғастырамыз. Жалпы сыртқы фотоэффекті құбылысын сәлетов заңдары. Жалпы біз осының алдында тағы да айта кетейік, электромагнит сәуле шығарудың әсерінен заттың электронды шығаруы сыртқы фотоэффекті құбылысы немесе фотоэффекті деп аталады деп айтып кеткен болатынбыз. Жалпы осыған байланысты орыс ғалымы Сталетов фотоэффектінің бірнеше іргелі заңдарының авторы болады. Яғни катод толқындарының ұзындықтары әртүрлі жарқылын сәулелендіре отырып, Сталетов бүгінгі күнге дейін өзінің маңызы жоғалтпаған келесі заңдылықтарды белгілеп кеткен болатын. Яғни оның бірінші заңында ультракүлгін сәуле шығару ең ықтималды тиімді түрде әсер етеді. Екіншісі, жарықтың әсерінен зат теріс зарядтарды ғана жоғалтады. Жарық әсерінен пайда болған ток күші оның қарқындылығына тура пропорционал болады деп айтқан болатын. Жалпы катодқа келіп түскен сәуленің жиілігі тұрақты болғанда катодтан бір өлшем уақыт ішінде бөлініп сыртқа шығатын электрондар саны түскен сәуленің қарқындылығына, яғни катодтың жарықталуына тура пропорционал болады деп айта кетейік. Жалпы 1898 жылы Томсон жылы жарықтың әсерінен шығарылатын бөлшектердің, яғни электрлік және магниттік өрістерді ауытқы бойынша меншікті зарядын өлшеді. Осылай өлшеу жарықтың әсерінен электрондардың айнитынын көрсетті. Жалпы фотоэффектіні зерттеудің принципі, мына суретке қарап айта кетейік, вакуумдық түтіктегі катод және аноды бар батареяларға фотонциометр көмегімен оған берілетін кернеудің мәнін өзгертетін болсақ, берілген қондырғыны фотоэффектінің вольтамперлік сипаттамасын электрондар арасындағы кернеуден жарықтың әсерінен катод шығаратын электрон ағынымен пайда болатын фототақ тәуелділігін зерттеуге болады. Яғни ток күші мен кернеудің арасындағы сипаттаманы алуға болады. Жалпы фототақ артқан сайын, өскен сайын, фотоэлектрондарын барған сайын көбейген сайын оның анодқа дейін жететін болады, яғни анодқа келіп жетеді. Егер де кернеу нөлге тең болған кезде фототок жоғалып кетпейді. Демек жарықтың катодтан алған электрондары кейбір бастапқы жылдамдыққа ие болады. Яғни фототок нөлге тең болу үшін тежегіш кернеуді түсіру қажет. Яғни тежегіш кернеу кезінде электронның бірде бірі тіпті катодтан шығу кезінде максималды электрондар кідірту өрісті жойып анодқа дейін жете алмайды. Демек осыған байланысты бұндағы жаңағы қозғалыстағы электрондардың максималды кинетикалық энергиясы оның жұмысына тең болады. Яғни кідіртуші кернеуді өлшеп жарықтың максималды мәнін анықтауға болады. Осыған қатысты вольтамперліктік сипаттамасын айта кететін болсақ, жалпы вольтамперлік сипаттамасы ол жарық күшін жаңағы ток күші мен кернеудің арасындағы тәуелділікті мына формула айна сипаттама түрінде көрсетуімізге болады. Қаншалықты біз ток күшінің шамасы кернеу өзгерген сайын ток күшінің шамасының яғни бір қалыпты жүйеде өзгермей қалыпты қалатын мына суреттен көруімізге болады. Яғни бұл фотоэффекті вольтамперлік сипаттамасы электрондардың ағын туғызған фототоқтың кернеулікке тәуелділігі график арқылы түсінуімізге болады. Жалпы монохромат жарық сәулелерінің әсерінен катодтан электрондар бөліп шығады. Бұл электрон фотоэлектрондар деп аталады. Ал олардың ағыны фототок деп аталады. Яғни мынадан пайда болған токтың шамасы фототок деп аталатын болады. Жалпы осыған байланысты Сталетов мынадай тұжырымдамаларды қорытындылады. Яғни жарық әсерінен катодтан тек теріс зарядты электрон бөліп шығатыны анықталды. Екінші, катодқа күлгін және ультракүлгін сәулелер түсірілсе, бұл құбылысты күшейе түсетінін байқалды. Және де катодтан бөліп шығатын электрондардың мөлшері катод бетінің жарықталуына немесе түскен жарық ағынына тура пропорционал болады. Сонымен қоса жалпы Сталетовтың заңдарында бірлік уақыт аралығында катодта жылып алынған түскен жарықтың белгіленген жиілігі жарықтың қарқындылығына тәуелді болады. Екінші жағдайда фотоэлектронның максималды бастапқы жылдамдығы немесе максималды бастапқы кинетикалық энергиясы
максим кинетикалық энергиясы түскен жарықтың интенсивтігіне тәуелді емес, тек оның жиілігі арқылы ғана анықталады. Ал үшінші жағдайда әр бір зат үшін фотоэффектінің қызыл шегі белгіленген. Ол деген жарықтың минимал жиілігі немесе толқынның максимал ұзындығы. Яғни осы шектен тыс фотоэффектінің жүруі мүмкін емес. Яғни осыған байланысты, егер де жиілігі өте жоғары болса, оның ұзындығы өте қысқа болады. Ал егер де толқынның ұзындығы максимал ұзындығы жоғары үлкен болса, ал минимал жиілігі оның өте төменгі деңгейде көрсететін болады. Жалпы осыған байланысты қандағы фототық шамасы фотоэлектрондардың санына тура пропорционал болады. Яғни катодтан шыққан барлық электрондарына ғана туғызған ең үлкен ток ол жаңа қандағы тоғы деп аталады. Ол жаңа ток күшін мына жалпы фотоэлектрондардың концентрация саны мен элементар зарядтың көбейтінісінен туындайды. Бұны қандағы тоғы деп аталатын болады. Сонымен қоса тежегіш кернеу мен максималды жылдамдық арасындағы қатынас былай орындалады. Яғни тежегіш кернеу максималды жылдамдық арасындағы жылдамдық есебінен максималды кинетикалық энергия екеуінің бір-бірінің арасында қатынасы осы теңдеу арқылы бізге сипатталып береді. Осы бөлігін біз аяқтадық. Яғни бұл бөлігінде біз жалпы столетов заңдары, қандағы ортоғы, фотоэффектінің вольтамперлік сипаттамасы туралы айтып кеттік. Әрі қарай келесі бөлігінде жалғастырамыз.